Армысыздар, құрметтелі көрімендер, бүгін біз ұлт пен рух бағдарламасының кезекті қабарында аудандардағы мәслихатта қандай рухани салада жұмыстар жүргізіліп жатыр, сол жөнінде әңгіме қозғайтын боламыз. Бүгінгі қонағымыз Алакөл аудандық мәслихатының хатшысы Саяхат Рымжанұлы Жабжанов. Студияда Ахмет Кендірбекұлы. Иә, арнамызға қош келдіңіз. Көп рахмет, аға. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйімде ел жұрт аман, жұртымыз тыныш. Ең алдымен сізді құттықтап қойғым келеді. Сіз мынау ер азаматтың үлкен бір белесі, 60 жасқа толып жатыр екесіз. 60 аға жас дейді қазақ. Ол құтты болсын деп айтқымыз келеді. Рахмет. Ал енді бұл белес, 60 деген белес қалай екен өзі? Аға, енді бұрын үлкен ағаларымыз айтқанда өмір қамшының сабында деп босқа айтпайды екен. Кеше ғана мектеп бітіріп, еңбек жолына кіріскенде жап-жас жігіт едік. Бүгін енді 60-қа келіп қаппыз. Тәуба, енді 60 пен 59-ның ортасында ештеңе айырма жоқ сияқты. Сол баяғы 59-ын шапқылап жүріп жатырмыз. Тәуба. Бүгін Жетісу жұртшылығы, Жетісу көрермендері сізді көріп отыр. Бұл азамат қайда өсті, қайда өнді екен, қандай өмір жолдары бар екен, не айтқысы келеді екен деген әңгіме әркімнің көкірегінде тұнып тұрған шығар. Сол жөнінде қысқаша айтып өтсеңіз өмір жолы туралы. Рахмет, аға. Мынау енді 1967 жылы мен бірінші сынып мектепке бардым. Ленин мектебі, ол уақытта қазіргі бірінші мектеп дейміз. Орыс мектебі. Сол мектепті 8-ші сынып бітіргеннен кейін Алматы құрылыс техникумға түсіп, сол жерде 4 жыл оқу оқыдық. Сол уақытта маған өмірге көп сабақ берген студенттік кезінде, себебі сол уақытта комсомолда комитетінің мүшесі болдым. Студсоветтің төрағасы болдым, группаның 4 жыл старостасы болдым. Сол уақыттағы маған өмірге үйреткен студенттік өмір. Техникум бітіргеннен кейін армия қатарына кеттік. 2 жыл бірінші Алтайлықта Отар станцияда учебный центрде оқыдық. Одан кейін сарзекке ауыстырды. Комендантская рота, старшина рота болдым. Одан кейін 1 жыл служить еткеннен кейін мен комсомол істегеннен кейін карточкам болған болу керек. Политотделге шақырып, мені жаңағы политотделге комсомол жанында инструктор ретінде қалды. Мен сол ылғи офицерлердің ортасында жүрдім. Сол уақытта тағы да өзім ойлаймын, құдайға тәуба, орта жақсы болды. Ылғи офицерлер тәрбие көрді. Бір өмір мектебі көп нәрсе үйретті. Армиядан кейін осы Шоралға келіп қайтадан сол ПМК дейміз, жай мастер болып жұмыс орналастым. Одан кейін бір екі айдан кейін мені архитектура атқару комитет архитектура бөлімінде сол жерге архитектор шақырып, сол жерде 1 жыл еңбек істегеннен кейін сол атқару комитетінің жалпы бөлімін меңгеруші қып исполкомда мені сессияда тағайындады. Енді ұстаз деген сөз болып тұр ғой, ұстаз. Енді сол райисполкомда істеп жүргенде енді председатель райисполкомдармен істедік, зампредтер болды біздің енді ағаларымыз. Енді маған ең үлкен ұстаз болған ол енді Смадияр Санияров ағамыз. Бұл кісі енді ауданда ең оқымысты, ең білімді деп ағамыз деп айта аламыз. Айта берсек, ол кісі жайында өте көп. Енді одан кейін 5 жылдан кейін 87-ші мені атқару жаңағы аудандық партия комитеті коммунизм совхозына партияның хатшысы болып жіберді. Сол уақытта үлкен тәрбие, сол үлкен ақсақалдарымыз қазақи ауыл салт дәстүрді үйрендім. 3 жылдан кейін мені аудандық партия комитетінен нұсқаушыға ауыстырды. Одан кейін как раз сол 90 жылдары мекеме басшыларын сайлайтын период болды. Ұжым сайлайтын. Сол ұжым сайлағанда сол енді аудандық тұрмыстық қажет өтеу комбинатына сол жерге 3 азаматты алып барды. Енді дән бұйыртып 120 адам маған қол көтерді. Мен сол ұжымда 4 жылдай еңбек жасадым. Енді ұжымда көп деген енді үлкен негізі салалы не ғой. Ол жерде жаңағы анау кішкентай жіптен бастап, инеден бастап, түймеден бастап олан жаңағы көптеген енді ол жерге барғаннан кейін енді біраз тұрмыстың барлық мәселесі тұрмыс түгел мәселесі. Енді ол уақытта деп босқа отырмай жаңағы подхоз аштық. Ол уақытта түлкі, қара түлкі дейміз, норка, ханори, қаз асырадық. Одан кейін құрылысқа, одан кейін жаңа біздің зверопромхоз болатын, ол уақытта андатор ұстайтын. Андатор біз договорға отырып 5000 андатор алатынбыз. 5000 андатор мал қайда кеттіміз. Ол уақытта жеңгелеріміз неше түрлі мықты жеңгелеріміз болды ғой, содан шуба тіктіретін. Ол да бір заман, ол біткомбинатта жүргенде осындай бір жақсы өмір болды деп айтамын. Одан кейін 94 жылы 2 январға аудандық партия комитеті, онда әкімшілік администрация мені Бектемиров Абуғали қойбасы шақырып жатыр деп, ол уақытта аға сіз де барсыз әкім орынбасары ретінде. Сол уақытта бұл кісі енді айтты, сен осы саят осында жаңадан заң шықты,
заң чықты. 25-ші жыл 90-да, 93-ші жылы жас азаматсың, осыған жұмысқа кірсен дегенде оқсы ұсыныс енгізді. Одан кейін жаңағы сайлауға түстік, депутат болып сайлады. Жаңа орган, мәслихат. Жаңа орган, мәслихат. Жаңадан құрылған не ғой? Орган. Бірақ енді тәй-тәй басып, ары қарай жұмыс кетті. Енді сол уақытта жаңағы сол Абуғали ағамыз, Бектемиров, бұл кісімен көп жүрдім. Бұл кісі мені көп нәрсе үйретті. Жүрген жүрісімен, тұрған тұрысымен, адаммен қалай әңгімелесетіні, қандай жаңағы кіммен ұрысып сөйлегенде бұл кісі, әр адам кіріп келгенде бұл кісі ешқашан ұрыспайды. Күліп қарсы алатын. Сол уақытта за болып келген адам или біреуге зақор көрсетіп, бұл кісінің бет жүзін көргеннен кейін жаймашақ болып қалады. Енді одан кейінгі 97-ші жылы аудан қосылды. Аудан Үйгентас ауданы мен Алакөл ауданы. Ол уақытта жаңағы бірінші басшы Алакөлдікі болу керек, а екінші жаңағы мәслихат хатшысы Үйгентастан болды. Сол уақытта мені әкім орынбасары болып қайтадан ауыстырды. Ауданның әкім орынбасары болып ауыл шаруашылық мәселесімен. Енді біраз істегеннен кейін аудан басшылары ауысты, жаңадан басшылар келді. Енді мен енді әкім орынбасары болып істеп жүргенде енді жаңадан басшы келгеннен кейін өз команда жасайын дедім ме, или біреуді сөзін ерді ме, енді ол жағын білмеймін, бірақ та мені жұмыстан босатты. 6 ай жұмыс жүрдім, 6 ай сол уақытта көп азаматтар енді естігенбіз. Ауданда саған жұмыс жоқ деген әңгіме дейін естідім. Енді тәубе осы бірге жүрген достардың арқасында, азаматтардың арқасында осы ауданда қалдық. Тағы да бір әңгіме айтайын. Енді мен уже Алматыға барып жұмыс тауып жаңағы осы горком партия городская администрация инструктор кірейін деп отырғанда Шоралға келіп енді документ жинап жатырмын. Сол уақытта аудандағы Болат Сербаев деген азамат жолығып қалды. Ей, сен қайда жүрсің? Бұл осындай осындай жағдай. Алматыға ауысайын деп, міне уже документ бәрі бар. Үйде бәрі шешіліп келді. Ей, көп сөйлеме деді. Ол енді өзі солай сөйлейтін азамат қой, көп сөйлеме. Сені оқытып, тоқытып, жұмысқа салып, үйрететін уақытта неғыз елге халыққа білдіретін уақытта сен қашып барасың ба? Тоқтат, бас тарт. Шешеме кіріп, бір қойын алып келіп, сойып, сол маған тоқтау болды. 98-ші жылы сентябрь айында маған бұйрық келді. Жаңағы осы салық басқармасына төраға ретінде. Салық басқармасы енді жаңадан еңбек істедім, бірақ та дән бұйыртып 18 жыл басқардым. 18 жыл бір салық басқардым. 16 жыл сайлау болғаннан кейін жаңа мен де осы 8-ші участоктен депутатқа ұсындым. Мен ұсынды. Нұр Отан партиясынан, Нұр Отан партиясы ұсынғаннан кейін жаңа сайлау бәрі біткеннен кейін бірінші сессияда жаңағы аудан әкімі Әлібек Әскербекұлы мені хатшы ретінде ұсынды. Депутаттармен қолдады. Депутаттармен осы күнге дейін еңбек жасап жатырмыз. Елге халыққа деген. Жаңа айтты, өзі мәслихатты тұңғыш құрып, соның қалыптасуына үлкен әсер еткен екенсің. Алғаш қаз-қаз басуына, тәй-тәй басуына. Енді міне қайтадан 60-қа келгенде қайтадан мәслихат келесің. Бұл жақсы, жақсырым. Биліктің екі тармағы бар ғой, өзің жақсы білесің. Бірнеше тармағы, соның екі тармағы негізгі тармақтар. Оның біреуі жаңа әкімдік болса, екіншісі осы жаңағы билік органының тағы бір өкілетті орган дейді, мәслихат. Бұл екеуінің арасы қалай? Ауданда қалай жұмыс жасап жатырсыздар? Енді бөліп жаратын ештеңе жоқ, сол заңмен жұмыс істеп жатырмыз. Айланып келгенде ел үшін қалу үшін еңбек қой. Аудандық мәслихаттың депутаттары көбінесе елдің алдындағы жүрген азаматтар, былайша айтқанда елдің қаймақтары деп айтуға болады аудандағы. Жалпы сондай азаматтардан құралған корпус бар депутаттардың. Қазір қандай жұмыс істеп жатыр, кімдер тілге тиек етер едіңіз? Елге қамқор болып жүрген азаматтардың қатары өз еңбегіменен немесе басқа бір меценаттық жұмысы ма? Енді 15 депутаттар жаңағы бұл әр саладан істеп жатқан азамат пен азаматшалар. Енді ортамызда мен қыз баламыздан бастайын. Біз енді Көктем ауылының мектептің директоры, депутатымыз. Міне өткен жылы, міне осы биыл мұғалімдер күніне облыс көлемінде үздік мектептің директоры екінші орын алды. Ол да үлкен бір үлес. Енді көптеген бізде азаматтар ауыл шаруашылығы маңайында істейді, ауыл шаруашылығында. Енді предпринимательдер де бар. Енді әр азаматтың орны бөлек, ауыл шаруашылығы істеп жатқан. Енді біз енді Үйгентас регионы деп бөлеміз. Үйгентас, Алакөл, Үйгентас өңірлері. Үйгентас негізі арпа бидаймен айналысады, ауыл шаруашылығы. Ал біздің жаңа төмен жақ негізі майбұршақ, қант қызылшасы, жаңа басқа нелер өсіреді. Енді әр азаматтардың еңбектері көп. Мысалы Ерік Жуанышбаев деген бар, біздің депутатымыз. Ол ауыл шаруашылығы өз ауылына өз ақшасына, өз қаражатына үлкен бір парк салды. Оның алдында мешіт салынған, жаңағы хатымханасы бар. Сол ауылдың берекесі ұстап отырған азаматтардың біреуі деп айта аламын арғаша. Енді тағы да депутаттарымыз Елжан Абдрахманов деген бар, мен медицинат,
Асхат Слямов деген бар, тағы да жетер бар. Анда жомарт азаматтар ғой, былай айтқанда жомарт азаматтар. Атымтай жомарттар дейсің. Жаңғыз өз жұмыстарымен ғана шектеліп қалмай, елге халқы көптен көмек береді. Тағы да біздің мәслихаттың депутаттары бар, аудан кім Мұрат Байғожанов деген, Қанат Қожабеков. Бұл азаматтар мұқтажы керек адамдарға үй алып берді. Үй алып берді, себебі жаңағы бар бірге көрдік, бірге таңдадық. Одан кейін де қазірде азаматтарымыз дайындап жатыр. Тағы да бір-екі адам бір ұсыныс келген, солай азаматтар осы жылдың басында мекен тағы да бір-екі адамға үй алып береміз деген жоспарымыз бар. Енді сәке, Алакөл десе ең бірінші ағайынды көл еске түседі. Ағеділ ел еске түседі. Еркелей соғатын ебі деген жел еске түседі. Сол ең бірінші көл жанында айтыңызшы. Мынау көл соңғы кезде мынау өзіңіз білесіз елбасы барып кеткен бір кезде сіздерге қазір мынау туристердің ағыны қалай, көптеп келіп жатыр ма, ел демалып жатыр ма, сол жөнінде айтып өтсеңіз. Енді біздің Алакөл көлі бүгінгі күнге бізге бренді болып тұр ғой, бренд мақтанышымыз. Енді бүгінгі біздің ең үлкен насихатшымыз былтыр елбасы келгенде бұл кісі көлді келгенде айтқан сөзі бар. Бұл көлге ең көл көп келетін көлге айлану керек деген. Енді сол 2008 жылы негізі жоспар, Алакөлдің көлінің жоспары құрылған, содан бері жоспар түрде жұмыс істеліп келе жатыр. Енді осы салада ақшеге көп ақша бөлініп жатыр. Оған жағы мынау облыстық басшымыз Аманның қабасына көп рахмет айтқым келеді. Миллиардтап ақша беріп жатыр. Себебі жаңағы сол көлдің маңайында реттеу үшін жолдар жасап жатыр. Свет жасалып жатыр. Су жасалып жатыр. Одан кейін жаңағы мына межаричный система, қазір үлкен бір саябақ салып жатыр. Үлкен жаңа берегі көрпілейін деп жатырмыз, көктұма жақ деген де проблема бізде уже кейінгі 3-4 жылда бір емес бірнеше көше кетіп қалып жатыр. Сол берегі көрпілейін деп жағалауын нығайтып жаңағы бұл кісі ақшаны бөліп жатыр. Енді негізі 249 жаңағы демалатын орын бар. Орын бар. Демалыс үйлері 249. Жоқ, оның ішіндегі 12 үлкен гостиница. Гостиница жаңа гостиница сияқты 150-ден 400 адамға дейін қабылдайтын үлкен жаңағы. Одан кейінгі 170-і жаңағы 30 адам, 50 адам қабылдайтын нелер. Барлығы пансионат дейміз ғой. Ал енді Көктем ауылын алатын болсақ, Көктем ауылында көбінесе жаңағы үйдегі тұрып жатқан халық өздерінің жанындағы жаңағы үйлерін салып үлкейтіп реттеп сол жерде қабылдап жатыр, халықты қабылдап жатыр. Қанша биылға демалған адамдар? Негізі биыл 1,350,000-нан асты. Ол енді өте жақсы, өткен жылмен салыстырғанда былай 30%-ға дейін арттырып отыр. Енді тағы да облыс басшымызға көп рахмет айтатынбыз, біздің аэропортымызға көп күш салды бұл кісі. Сол кісінің таза 1,100,000,000 ақша беріліп аэропорт ұшты. Биыл Алматы Талдықорған Үшарал 2 рейс, Алматы Үшарал 1 рейс, Астана Үшарал жаңағы күнделікті ұшып отырды. Енді әуе жолымен қатынау бір басқа да, мынау жермен қатынау бір басқа. Алакөл десе енді қазір мынау тас жолдарыңыз енді. Бұл үлкен бір проблема болды. Қашан Алакөлге барғысы келеді елдің бәрі. Бірақ машинамен барайын десе жаңағы жол. Бұл жол өзі қашан бітетін жол? Қашан бас ретке келеді? Соны айтып беріңізші. Өте орынды. Бұл енді бір ақ жылда бітетін шаруа емес қой. Негізі бұл программамыз 22 жылға дейін бұл үкімет басшыларымен Қытай немен келіскен, негізі тендерді алған, ақша беріп отырған Қытай. Енді біздің Шарал мен жаңағы Ақшеге дейін біздің қазақстандық фирма ұтып алды 184 шақырым. Енді олардың жұмысы өте қауырт жақсы жүріп жатыр. Енді 60%-ын асып кетті. Келесі жылға береді ғой. Бұйырса деп планда бұл. Енді ана Ақшеден поворотынан бастап ана кіргенге дейін біздің медицина жаңағы Елжан Абдырахман деді ғой, сол азамат жасап жатыр. Енді бір күнде өтпей шаруа, әрине қиыншылығы көп. Бұлар да үлгермей жатыр. Ана жолы премьер министр келіп үлкен жиын өткізді. Жаңағы осы фирмалар, мысалы біздің Көлбай границадан ана Востоктың границасын 5 участке бөлінген. 5 участке жаңағы сол фирмалар бөліп алып, сол әртүрлі енді біреу жақсы істеп жатыр, біреу жаңағы бір участок нашарлау болып жатыр, бірақ оларға да контроль жасап отырған адамдар да бар. Өте біздің проблема қазір сол жол болып тұр. Бірақ та келесі жылы осы уақытқа дейін бірталай реттеліп қалатын шығар деген үмітіміз бар. Аудандық мәслихат депутаттарыңыз бар, халықпен етене тығыз байланыс жасайсыздар, көп мәселелерге араласуға тура келеді. Жалпы биылғы жыл енді аяқталып қалды ғой, байқадыңыз. Биылғы жыл өзі жалпы депутаттардың, жалпы мәслихаттың есінде несімен қалады биылғы ауданның жылы? Енді аудан жылы біріншіден мен ойлап отырғаным, бұл президенттік сайлауы болды.
президент сайлау біздің енді маслихат байланысы болып тұрған себебін айтайын. Жаңағы бүткіл участковый комиссия мүшелерін түгел қарап, сессиядан, маслихаттан өткізіп, бәрін сараптадық. Соның арқасында деп өзім ойлаймын, біздің явкамыз президент 98% болды. Қатысу, жұрттың қатысу. Да, жұрттың 90% ең алдын қатарлы болды. Оның кейін жаңа президент қолдаған халқымыздың саны 87%-ан асып кетті. Ол өте жақсы көрсеткіш деп өзім ойлаймын. Әрине, конкуренттер көп болды. Ана арлап жүріп, үйде де арлаған адамдар, бірақ та біздің халқымыздың ниетіміздің дұрыс, направлениесі дұрыс болғаннан кейін президентке осынша пайыз дауыс берді. Есте қалатын осы жыл ең үлкен саяси науқан деп өзім ойлаймын. Ал енді мынау елбасының өзі рухани жаңғыру деген бағдарламасы бар, өзіңіз білесіз. Соның ішінде туған жерге туыңды тік, немесе мына ауылдан шыққан азаматтардың ауданға көмектесуі, сыртта жүрген азаматтар ауылға келіп көмектесу, немесе ауылдағы бір меценаттар ауылды көркейтуге, немесе жол салуға, немесе ауыз су әкелуге, әйтеуір ауылдың тірлігін араласуға. Осы жағдайда кімдер, қандай азаматтарды атымтай жомарт атай аладыңыз? Біздің енді ауданнан шыққан жомарт жігіттер өте көп. Жаңағы әр ауылдағы осы 90 жылдық мерекенің алдында көп азаматтар мысалы ауылдарына мешіт салды. Ақтөбе ауылында Марат деген азамат, жаңағы Қызылаш ауылында жаңағы кім Ахметовтер семьясы, содан кейін Ақчиде өткізілді. Енді айналып келгенде біздің ең үлкен меценат біздің Бауыржан Оспанұлы Кеңесбекұлы жаңағы ауданға өз ауылынан бастап, осы бір аз ба 10 жылдан асып кетті, өз ауылынан бастап жаңағы физика математический оқулығымен мектепке көмектесіп отыр. Ол жаңағы ауылдағы мектептер, сол ауылда жаңағы үй салып Алматыдан басқа вуздардан мұғалімді әкеліп оқытып жатыр. Ғалымдарды әкеліп жатыр. Одан кейін жаңағы мынау Лепсі ауылында үлкен спорт школы ашты. Спорт школы ашып, сол жерде мешіт салды. Ол жерде 300-ден астам спортсмендер дайындалып жатыр. Соның жаңағы бүткіл қаражаты бар, басқасы бар. Сол жаңағы Бауыржан деген азамат көтеріп жатыр. Одан кейін жаңағы мешіт деп отырмыз ғой. Енді осы Қызылақ ауылында Шалқар Ахмет деген азамат, ол енді жаңғыз мешіт емес, осы ауданымыздың 90 жылдығында да бірталай жаңағы жақсы бір өз үлесін қосты. Елжан мысалы, Абдрахманов Елжан деп отырмыз. Ана Ермекеев Нұрлан деп отырмыз. Белгібаев Нұрлан и көптеген азаматтарымыз бар. Табуғали жаңағы Нұрсейітов деген. Олар енді жылда жаңағы айтқандай ауылына қолынан келгенше еңбек жасап жатыр. Біреу көшеге көмектесіп жатыр, біреу тас төгіп барып беріп жатыр, біреу мысалы ақшасын беріп ана освещениесіне столб сатып барып беріп жатыр. Жаңа өзіңіз айтып қойдыңыз ауылдарда мешіт салу жөнінде. Мешіт салу жақсы ғой әрине, бірақ мынау жастар арасында қазір діни ауытқушылықтар байқалып жатыр. Бұл жөнінде аудандық депутаттар, аудан мәслихат депутаттары қандай жұмыс жүргізіп жатыр? Дінге байланысты ма, жастар арасында әсіресе? Дұрыс. Енді ауданымызда 76 мың халықтан астам халық бар. 80% қазақ, одан кейін 17% орыс, қалған жаңағы пайызы жаңағы татарымыз бар, чешеніміз бар, корейсіміз бар. Енді ауданда 25 мешіт бар, 4 шіркеу бар, 4 протестанттық общество бар. Енді ол жерде қазіргі басқаға кетпейтіндей біздің ауылдық имамдарымыз бар, ауыл ақсақалдары бар. Біз мысалы өзім бастап сол жаңағы ауылдағы бас имам мен ауылдық ақсақалдары жинап ауданға ақылдастық. Мысалы ондай ағымға кетіп жатқан біз одан да жоқ деп айтпаймыз. Бар, бірақ та олармен жұмыс істеп жатырмыз. Ол балалар қазір қайтарып жатырмыз. Ол енді үлкен. Одан кейін жаңағы имамдармен сол жолыққанда жылына екі рет жолығамыз. Түгел міне бала тәрбиелеу, мысалы басқа ағымға кетпесін, жаңағы қыз балаларда тәрбиесі бар. Одан кейін жаңағы кейінгі жиналғанда мынау мысалы мәйітті қалай шығару керек, қай уақытта шығару керек, не істеуіміз керек, сірап болмау керек, сірап ана малды қой болса шашып тастап, содан кейін жыртыс деп жатыр. Енді көптеген сондай сұрақтар біз енді өз тарапымыз көтеріп жатырмыз. Енді ауданда сондай жұмыстар істеліп жатыр. Енді ал енді мынау жаңағы латын алфавитіне көшу дегенде бір мәслихаттың депутатының араласатын шаруасы ғой, бұл болашақтың шаруасы әрине. Бұл жөнінде қысқа ғана айтып өтсеңіз ауданда. Бұл латын мәселесі бойынша жаңағы 15-тен шара аудан көлемінде өтті. 8777 адам диктантқа қатысты. Диктант именно латынды жазып. Енді жүрегі өте жақсы деген адамдар да болды. Енді жаман деген жоқ, орташа деген көбінесе. Енді өзіміздің
отырған ғимаратамыздан бастағанбыз. Аудан әкімінің мысалы ғимараты қазір латын тілінде. 5-6 ауылда кіреберісте қазір латын тілі жазған. Одан кейін жаңағы мынау дүкендер, ресторандар, кафелер, олардың басшыларын шақырып, қазір енді 100% болмаса да 50-60%-ға жақындап қалды. Өзі латын тілінде жазылады. Олар бір күнде бітеді шығармыз ғой, бірақ та азаматтың жан-жаққа қарамай еркін жұмыс істеу үшін бірінші отбасында береке болу керек. Енді мынау отбасыңыз туралы өзіңіздің айтып өтсеңіз. Енді отбасымды шеше марқұмнан өзіңіз ауыз тигесіз қолынан. Шеше марқұм енді жарым Күлдіхан екеміз отасқанымызға биыл міне 35 жыл болып отыр. Ортамызда жаңағы үш баламыз бар, екі ұл бір қызымыз, үш немереміз бар, күйеу баламыз бар. Енді солардың ортасына шапқылап жүрміз. Енді сіздің анаңыз үлкен аудандағы белгілі аналардың бірі болды, үлкен ғибратты ана. Мына өзі жалпы өзің орыс мектебін бітірсең де, орыс институт бітірсең де мінекей қазақша сайрап жатсың. Арасында енді араластырмайсың әрине орысшаны. Бірақ сол әжеміз, білесіз анамыз қалай сөйлеседі қазақша. Содан да жұққан тектілік бар деп мен ойлаймын. Енді мына кітап алып келіп қысқаша айтып өтсін, мына кітабыңыз туралы қысқаша ғана көрсетіп өтсін. Қысқаша мен енді айтайын, біз енді аудан 90 жылдығын өткіздік. 90 жылдық өткізгенде жағы негізі бәрі қаражатқа байланысты ғой. Сол ауданның данан шыққан азаматтар, ауданға еңбек жасап жатқан азаматтардың бірінші жоспар құрдық. Ол азаматтармен жолықтық. Алматыда мысалы аудан әкімі екеуміз барып, ақылы шай жасадық. Ақылы шай 5-6 азамат, енді атап айтып кетейін. Жақсылық Байтықбаев ағамыз бар, Бауыржан Кеңесбекұлы бар, Амантай Мамырбеков, Абылай Қалиасқаров, Бижанов Керімжан, жаңағы Ахметов Шалқар деген азаматтарды отырып, өзіміздің жоспарымызды ортаға салдық. Ол азаматтар бірден қолдап, керемет жақсы бізге көмек берді. Ол енді әр тойым, әр қуанышым ақшаға байланысты. Біз енді бюджеттен бір тиын алғамыз жоқ, қаражатқа байланысты. Бір тиын алғамыз жоқ. Сол азаматтар көмектесе, енді ауылда жүрген азаматтар келіп тағы осында ақыл алғанда, ауданымыздан 4 машина шықты. 4 машина, жаңағы оны шығарып отырған Елжан Абдырахманов, жаңағы Нұрлан Ермекеев, Нұрлан Бергбаев, Жангин Абуғали Нұрсейітов. Олар жаңағы ақылдасып бірге келгенде, олар 4 машина тігіп, олар жаңағы ат байгесіне, алман байгесіне, жорға, күреске, жаңағы үшу, спорт ойында, и күреске бір машина тіктік. Одан кейін жаңағы 20 тамыздан бастап, біз тойымызды бастадық. Енді тойдың бастары алдында осындай кітап, так, Алтын Алаштың Алакөл деген, Алтын Алаштың Алакөл деген осындай кітаптың тұсаукесері болды. Тұсаукесері. Осында жаңағы бүткіл тарихымыз, әр ауылдың өніп өскені азаматтары түгел осы жерде бар. Ал енді одан кейін мына той бәрі біткеннен кейін, той бәрі біткеннен кейін міне 90-ның төрінде Алакөл деген осындай міне кітап шықты. Кітап шықты. Бұл жерде жаңағы бүткіл ауданда міне 30 күн қандай шаралар өтті. Түгел қандай шаралар өтті. 90 жылдыққа байланысты. 90 жылдыққа міне айтыстар, айтысқа қатысқан мысалы 10 азаматта айтысқа келді. Олардың жаңағы жүлделері, мүшайралары, ақындардың мен кездесу өзіміздің ауданымыздан шыққан ғалым өзікті олар енді айланып келгенде сол 27 ненің 17-сі біздің жаңа Зейнеп апамыздың атында берілген дом культурамызда өтті. Кейінде жаңағы артынан үлкен той көбейсін деп тілек айтқымыз келеді. Енді біздің өзіңіз білесіз, біздің негізгі бағдарламамыз аты ұлт пен рух деп аталады. Сізге сондықтан ең бірінші бір соңғы сұрағым болсын, бұл мынау ұлтымыз рухты болу үшін не істеуіміз керек? Қандай жұмыс жүргізуіміз керек, соны туралы айтып өтсеңіз. Енді біріншіден бізге патриотизм болу керек. Ата бабамыз қалдырып кеткен үлкен байтақ жеріміз сақтауымыз керек. Тілін сақтауымыз керек. Ғылым мен білім болу керек. Келешекте жастарымыз білімді болса, ол та жағы басқа ағым бар, басқа бар, оны ешқайда кетпейді. Жағы мына культурамыз болғаннан кейін өркі ниетті боламыз, мәдениетіміз бірге болу керек. Жағы әр салаға бізден көңіл бөлуіміз керек. Енді ең үлкен мәселе келешекте жастар тәрбиелеуіміз керек, дұрыс бағыт беруіміз керек. Ол енді қазіргі енді көп арасында да балалар бар ғой, теріс бағытқа кеткен, қыз балаларымыздың тәртібі, ұл балаларымыздың тәртібі, соған біз көбірек көңіл бөлуіміз керек. Ел жұрт болу үшін ұрпақ тәрбиесі бірінші орынға қойылады. Бірінші орында ұрпақ тәрбиелеуіміз керек. Сол уақытта елімізді өніп өсіп көркейтіп өзім ойлаймын. Жақсы, рахмет. Бүгін сізге уақытыңызды бөліп студиямызға келіп, ел туралы, жер туралы, аудандық мәслихаттағы жұмыстар туралы айтып бергеніңізге үлкен рахмет. Енді Алакөл елі, Алакөл жері қасиетті өңір ғой.
Сондықтан сол көз басында жүрген өзіңізге, аудан әкімдігіне, басшы азаматтардың бәріне ізгі тілегіміз. Ел тұрмысы оңала берсін, жақсара берсін, той көп болсын, уайым қайғы жоқ болсын деп тілек айтқымыз келеді. Ал өзіңізге мынау 60 жылдығыңыз тағы десем құтты болсын. 60 деген үлкен асқаралы белес. Аға жақсы жеттіңіз, осы өмірден алғанына бүгін айтып отырған іс тәжірибеңіз, өмір баяныңыз болашаққа жұғысты болсын, болашақ ұрпақтарыңыз жаужамтар әулетін, дәулетін ары қарай жалғастыра берсін, еңбегіңіз еселенбесін, аудан депутаттары, аудандық мәслихаттың депутаттарының жұмысы абыройлы болар берсін деп тілек айтып келемін. Рахмет аға. Құрметті көрермен, бүгін бізбен бірге болған Алакөл аудандық мәслихатының хатшысы Саяхат Ырымжанұлы Жабжанов. Әрбір сәрсенбінің сәтінде аман есен жүздесейік теледидар бетінде. Ұлтымыз рухты, рухымыз мықты болсын ағайын.